Баршаңызға сәлем! Мен бүгін сіздерге шоколадтағы банан мен құлпынайды дайындап көрсетемін. Өте дәмді, сіздер де дайындап көріңіздер. Керекті заттар: банан, құлпынай, Қазақстан шоколад, таяқшалар. Бананды жақсылап аршып, осылай бөліктерге бөліп, таяқшаларға өткізіп алдым. Мен алдын ала Қазақстан шоколадына сливки құйып дайындап алдым. Енді бұны ыстық суда ерітіп аламын. Міне, осылай ерітіп шоколадты дайындап алдым. Енді құлпынайды, бананды бір-бірлеп шоколадқа салып алатын боламын. Бананды шоколадқа салып алып шығу қиындау десе де, жақсылап салып алуға тырысамыз. Барлығын міне осылай салып, жақсылап салып алдым. Өте керемет дәмді. Видео ұнаса, лайк басып, комментария жазып, арнама тіркеліп, қолдап кетіңіздер. Бай бақытты болыңыздар.